Облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов жұмыс сапарымен Тайынша ауданында болды. Өңір басшысы білім емдеу нысандарын аралап көріп, медицина қызметкерлерімен кездесу өткізді. Аймақ басшысы Ғауез Нұрмұхамбетов Тайынша ауданына жасаған сапарын Драгомиров орта мектебінен бастады. Ғимарат 1968 жылы салынған, осыдан 3 жыл бұрын апаттық деп танылыпты. Қауіпсіздік мақсатында 3-90-ның басында 128 оқушы уақытша басқан нысанға көшірілген екен. Они поделали, чтобы они две смены смогли учиться. Конечно, это временное решение вот до момента, когда построишь. Жарты ғасырлық тарихы бар мектептің төбесінде және қабырғасында кемшіліктер анықталыпты. Ал жаңа ғимараттың құрылысына 1,2 миллиард теңге бөлінді. Проект готов, это конкурс уже проведен, компания есть подрядная. А какой подрядчик? Зертел? А ну, отлично, хоть Зертел вышло, это же наша компания. Жаңа ғимарат ескі мектептің аумағында бой көтереді. Мердігер құрылысты бір аптадан кейін бастайды. Компания өкілдерінің айтуынша, жұмыс бар болғаны 5 айға созылады. Ескі нысанды әзірге қалдыру туралы шешім қабылданғанымен, әкімшілік оны кейін бұзуды жоспарлап отыр. Су мұнарасы, қазандық, футбол алаңы және көше тренажерлары салынады. Бұлардың барлығы байланыс мұнарасына қарама қарсы жерде пайда болады. Оң өзгеріс күтіп отырмыз. Көкше Техстрой зауыты 10 жылдан артық жұмыс істейді. Мұнда газға, су мен қамтуға арналған полиэтилен құбырлар, ал жылу желілері үшін болат құбырлар шығарады. Өндіріске қажет шикізат Новосібір және Қазан қалаларынан алынады. Труба қазір Шамтөбе қаласына кетіп отыр. Судың трубасы ғой. Судық иә. Мұнда вода провод. Гарантия қанша бересің? Гарантия вообще бұл трубаларға 50 жыл. Көкше Техстрой поливинил хлоридтен есік терезеде шығарады. Кәсіпорында 50 адам жұмыс істейді. Орташа жалақы 300 мың теңге. Ғауез Нұрмұхамбетов Тайынша ауданындағы сапарын жергілікті ауруханада жалғастырды. Бұл жерде 40 мыңға жуық адамға қызмет көрсетіледі. 62 врача у нас работает по району. Ауданымызда 62 дәрігер жұмыс істейді. Былтыр 9 маман келді. Қазіргі таңда кадр жетіспеушілігі 10 адамды құрап отыр. Батыс Қазақстан облысынан анестезиолог-реаниматологты күтудеміз. Біздің көтермақыға бір дәрігер көшіп келуге дайын. Өткен аптада онкологты қатарымызға қостық. Штатымызда 4 хирург бар, біреуін оқуға жібердік. Ол келгесін лор дәрігері ретінде қызмет көрсетеді. Қазір сәулелік диагностика дәрігерде біліктілігін арттыруда. Ауруханаға кардиолог, травматолог, акушер, гинеколог және 2 педиатр жетіспейді. Тілдесу барысында материалдық жабдықталу тұрғысында да сөз қозғалды. Мұнда 211 миллион теңгеге заман игіліктері сатып алыныпты. Стоматологических две установки функциональный. Екі стоматологиялық блок, босануға арналған функционалды керуеттер, гидравликалық басқаруы бар, гинекологиялық креслолар сатып алынды. Бізге стоматологиялық аппарат аса қажет болды. Өйткені қазір тіс дәрігерлері рентгенсіз жұмыс істемейді. Заман игіліктерінің барлығын қостық, жұмыс істеп тұр. Ауруханадағы құрал жабдықтардың 87% жаңа. Жыл сайынғы қаржыландырудың арқасында емдеу мекемесінің мүмкіндігі артты. Қазір мұнда мамандарға қажетінің барлығы жасалады. Какие виды исследований нужны? Доктора сегодня, не направляя пациентов ни в Кокшетау, ни в Петропавловск, могут проходить здесь. Ғауез Нұрмұхамбетов жас мамандармен тілдесіп, қажырлы еңбектеріне табыс тіледі. Сондай-ақ, аймақ басшысы мемлекеттік қолдаудың арқасында жаңа кадрлар өңірде қалатынына сенім білдірді. Как уже, наверное, ваш руководитель сказал, одна из тех областей, которые сегодня хорошую сумму пособий платят, одну из высоких. Поэтому самое главное, конечно, чтобы люди приезжали, молодежь обзаводилась семьями, оставалась. Для этого надо, конечно, создавать условия. Медицина қызметкерлерімен кездесу соңында Ғауез Нұрмұхамбетов дәрігерлерді келе жатқан Наурыз мерекесімен құттықтады.